арма құрметті әлеумет. Бұл таным мен тапқырлықты сынға салатын қызық екен бағдарламасы. Жуырда ғалымдар адамның IQ-ы не құрылым жоғары болса, со құрылым ұзақ өмір сүретін дәлелдеді. Қызық екен бағдарламасы жаңа маусымын бастайды. Сонымен бізде бүгін барады ауылым көшіп қызыл жараға деген керемет әннің орындаушылары Гүлхан мен Дәулет дуэті. Таныс болыңыздар, тұрақты топ басшымыз әрине ол Бақтияр Мырза, Гүлхан Сергебаев. Рахмет. Олардың қарсыластары әрине Мақсат Мырза және көмекшісі Дәулет Болатбаев. Мақсат, Дәулет, Мақсат. Ойын шартымен танысайық. Ойынға екі топ қатысады. Әр топ екі ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10,000 теңге тігіледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Ойын ережесімен таныстық. Енді бүгінгі ойынды қай топ бастайды, соны анықтайық. Сонымен Бақтияр Мырза, жанкүйерлеріңіздің саны 44. Ай, бірегі. Мақсат Мырза. Сәттілік. 44. Оу. Тең де тең. Бұндай жағдайда қызық екен ойын ойнаймыз. Орындарыңызға тұрып ойнай беріңіздер. Сонымен топ басшылар. Қызық екен. Кім бастайды? Мен бастайды. Мақсат Мырза бастайды. Тақырыптарымен танысайық. Ән мен әнші, яғни Дәулет пен Гүлхан ғой. Өлшем, бұл не? Қайда ақшаң болса, рекорд кітабы, елді мекен, жасырын ұяшық, әлем картасы, тапқыр жазушы, спорт жабдығы бәрекелде. Ал керек болса. Ал керек болса. Кеттік, таңдаймыз. Ал қонақсың ғой, қош келдің. Бұл қызық екен бағдарламасы, көңілгей тамаша. Біз бұл жерде бұрын соңды болғанбыз. Сен алғаш рет сол себепті де қонақсың ғой. Иә. Қазақы қазақылығымызды танытып, алаштың ұлы екендігімізді көрсетіп, солай ма? Жолды өзіңе берейін. Ендеше, ал. Үлкен рахмет. Мен енді біз Гүлхан мен Дәулет біз, сондықтан ән мен әнші деген тақырыпты таңдаймын. Рұқсат берсеңіздер. Рұқсат. Кеттік, ашайық. Ал кеттік. Әйгілі басылымның сараптамасы бойынша 2017 жылдың ең табысты әншісі кім? Дженнифер Лопес, Бейонсе, Адель. Білесіз ба? Мен осыны бір жерден оқыдым. Ал Гүлхан білет мысалы. Айтпайды. Әрине. Айтпайды. Айтпайды бірақ. Мен бір жерден оқыдым. Не үшін айтады екен? Бейонсе. Бейонсе. Неге бірден айттыңыздар ғой? Ау, бір есіме түскендей болды. Бейонсе. Бейонсе. Дәулет те қосыла кетті. Жоқ, Бейонсенің гонорары да сұмдық қой, ә? Сұмдық па? Е, алашылына жетпейді енді, бірақ сұмдық. Жақсы? Бейонсе. Ендеше Бейонсемен бір сахнада ән айту жазсын деп тілейік сізге. Жақсы. Ал, қабылдаймыз дұрыс жауабын көрейік. Жуырда Forbes журналы 2017 жылдың ең табысты әншілерінің тізімін жариялады. Биыл ең қалталы әншілердің қатарын Бейонсе бастады. Оның 2017 жылы тапқан табысы 105 миллион долларға жеткен. 35 жастағы әншінің биылғы жетістігі тек бұл ғана емес. Бейонсе жазда егіз сәбиді дүниеге әкеліп, зор қуанышқа бөленген еді. Forbes рейтингінде Бейонседен кейінгі орынды 29 жастағы британиялық орындаушы Адель иеленген. Оның табысы 69 миллион доллар. Үздік үштіктің қатарында биыл 44 миллион доллар табыс тапқан әнші сазгер Тейлор Свифт та бар. Керемет! 10,000 теңге құтты болсын. Жақсы, жалғастырамыз. Гүлеке, бәке. Ал енді Гүлханым, қош келдіңіз. Рахмет. Сізге қай тақырып, қай сұрақ, қай яшық ұнап тұрған? Енді қыздың жолы жеңішке ғой, дегенмен сіз ер азаматсыз, сіз таңдаңыз. Көрдіңіз бе? Өзіңізге ақырын деп сұра салды да? Иә. Енді мен білем сізді не таңдайтыңызды. Әлем картасын таңдайсыз? Жоқ, мен қазір креативті... Солай ма? Ойлайтын болғам. Сізді сүйіпті тақырыңыз ғой. Бірден жасырын ұяшықтан бастайықшы. Қойыңыз? Жасырын ұяшық. Ашайық.
Шеге ауада қалықтау үшін не қажет? Шеге ауада қалықтау үшін не қажет? Пенопласт. Сым. Пенопласт. Тіс шұқылғыш. Пенопласт. Шеге ауада қалықтау үшін. Енді ине пенопласт ол қалай болады? Себебі шеге деген ауыр зат, ине ол жеңіл. Сым деген ол да... Бірақ дегенмен үш жауаптың нұсқаның үшеуі де жеңіл, шегеге қарағанда жеңіл заттар да. Ине де, сым да тіс шұқығыш қана ағаш екен. Бақтияр мырза, қатты қиналсаңыз, жангүйерлердің бар екен ұмытпаңыз. Бірден жангүйерлерге... Кім білсін? Ары қарай жеңіл болып көтуі мүмкін ғой сізге. Жангүйерлерге қоятын көрімізден бұл емес. Меніңше, Гүлхан, қалай ойлайсыз? Сым деп ойлап отырмын. Өйткені мына жағынан мысалы сымға жаңа шегені байлап, екінші жағынан сымды пенопластқа байлап жіберсек, мысалы білмеймін, бірдеңе істесек мүмкін пенопласт ауыр ғой, көтеріп шегені ауыда қалықтатуы мүмкін. Дұрыс, өте дұрыс деп ойлаймын. Содан? Иә. Ал сіздің әйелдің түйсігі деген өте жақсы дамыған. Ой, ол енді әйелдің түйсігі туралы керемет әңгімелер көп қой. Сіз қайсы деп ойлап отырсыз өзіңізге? Барлығы ойланып, мен де сол сым пенопласт деп шешкім келіп отыр. Бол. Сым пенопласт қажет екен. Сым пенопласт. Қабылдаймыз, дұрыс жауабын білу үшін әрине біз Дәуір мырзаны шақырамыз. Ал, Дәуір мырза, сұрақтың тәуір жауабын айтыңызшы. Негізі, Бақтияр, сіз таңдадыңыз осы сұрақты. Сым пенопласт деген нұсқаны таңдаған екенсіз. Енді өзіңіздің логикаңызға сендіңіз ойында. Жалпы, бар ғой, кішкене болсын да логика. Гүлханға, иә. Бұл жерде қарапайым физика, сыммен емес, ол тіс шұқығышпен. Қалайша? Жасалады екен. Бір тіс шұқығыш, алты шегені ауада қалықтап тұрады. Оны қазір өздеріңіз көресіздер. Миға кіріп тұрған жоқ қазірге. Міне, мынау пенопласт. Бірінші, бір тіс шұқығышты дәл ортасына асықпай қадап алу керек. Міне. Ал. Қадалды, иә? Енді. Енді сиқыр бола ма? Қазір сиқыр болады қазір. Бір тіс шұқығыштың кішкене басын бүйтіп алып тастаймыз. Дайын. Яғни үшкір жағын алып тастадыңыз? Иә, үшкір жағын алып тастадым. Ал енді қараңыздар енді. Міне, біреуін былай қоямыз. Келіп көрсеңіз болады негіз. Келіп көріп тұр негіз, бірақ енді жақыннан көрген әлдеқайда қызығырақ. Мен де барып көргім келіп тұр. Отыр. Көрім өзің марқа. Кеңіз. Қалжың ба кесіңші. Мінеке. Енді өзіңіз байқап тұрсыздар. Бір жағында төртеу, оң қанатында, сол қанатында үшеге. Ал енді жаңағы мына сынған шығышты алып, дәл ортасына былайынан қоямыз. Көрдіңіздер ғой? Иә, иә, иә. Қалықтады ма? Әлі қалықтаған жоқ. Жоқ. Енді көреміз ме? Мына шығышты кішкене ұстап тұрамыз. Қысып көтермекшісің ғой. Ал. Абайлау керек. Ал, келік. Ойбай! Шошты жерде. Мені қорқытпаңыз. Ортасына көзіңізсің ғой. Қалықта. Ұшты-ұшты, шеге-шті. Керемет екен. Керемет ол. Мінеке, өздеріңіз көріп отырсыздар. Яғни бір тіс шұқығыш алты шегені ауада қалықтатты. Бұл жердегі барлық салмақ негізі пенопласқа түсіп тұр.
бір тұшқылық ұштап тұрған жоқ оны. Астындағы пенопаз ұстап тұр. Жай ғана бұл физика, тепе-теңдік, ортадағы жалғыз тұшқылғыш дәл ортасында тұрып, екі жақ қанатын бірдей ұстап тұр. Сол себептен де шеге ауада қалықтайды. Тамаша. Тамаша. Керемет. Жақсы. Сонымен ұпай жоқ, Бақтияр мырза. Алда әлі бірнеше сұрақ бар. Кезек өздеріңізде. Ал дәке, бізге негізі әзірге қатты қуануға болмайды. Бұл ойын өз қызық ойын. Жеңіп-жеңіп кеп 13-ші сұрақта жеңіп қалуымыз мүмкін. Бірақ дегенмен де қалтада 10 мың теңге бар. Оның бұл ұрып тұр. Ал? Ақшаң болса. Ал? Яшығын таңдаймыз. Ашық. Миллиардер Уоррен Баффет неге қымбат костюм сатып алмайды? Кедей болған кезін ұмытпау үшін, өте үнемшіл болғандықтан, әйеліне уәде бергендіктен. Мәссаған. Бұл атақты миллиардер. Өте үнемшіл болғандықтан. Енді бай адам байған сайын сараң болады дейді. Өте орынды жауаптың біреу. Үшеуі де негіз қисынға келіп тұр. Әйеліне уәде бергендіктен. Қиын қызыға әйеліне уәде бергендіктен. Ал Дәулет, сіз не дейсіз? Мен ойлаймын, негізі кедей болған кезін ұтпау үшін деп. Дейді, ал, содан. Қайсын таңдаймыз? Жоқ, кедей болған кезін ұмытпау үшін. Әйеліне не үшін уәде береді, соны түсінбеймін, да мен? Көмектесуімізге болады. Енді кедейлік кезінде, жаңағы Макгрегор мен әйел сияқты екеуі, енді бүйтіп жұмыс жасап жүрген кезінде, ешқашан алмаймын, осы жұрттар түсінбеймін. Неге осыншамаға ақшалы неменеді әлгі? Костюм алады, мен түсінбеймін соларды. Костюмге 500 мың теңге, миллион теңге жұмсауға бола ма? Мен байысам өйтпес едім деп өде берген шығар, қайдан білесің? Мүмкін әйелі күйеуінің жақсы костюм киген ұнатпайтын шығар, иә? Қызғанатын шығар. Ол да бар. Басқа жас қыздар қарай ма деп. Жеке басыңдағы проблема ғой. Қалжың. Ал миллиардер болсаңыздар, қайсын таңдар едіңіздер мысалға? Мен ба? Иә. Мен бірді таңдайтын едім. Дәулет те бірді таңдайтын еді. Мен бірді таңдайтын едім. Бұл мен ғой. Бірақ бұл қазақ емес, бұл Уоррен Баффет. Түсініп тұрсыз ба? Сол үшін де үш сияқты. Миллиардер адамның әйеліне уәде беріп жүргені қалай болады екен деп ойланып отырмын мен. Бұл қызық екен бағдарламасы. Дәулет оны түсінбейді, үйленбеген жігіт қой әлі. Ондай түсінбейді. Түсінбейтін шығармын, иә. Бастан өтпегеннен кейін білмейміз ғой. Ал, сонымен. Үш. Үш па? Үш. Қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Уоррен Баффет әлемдегі ең бай адамдардың бірі. Америкалық атақты кәсіпкердің байлығы бүгінде 77,3 миллиард долларға жеткен. 87 жастағы Уорреннің қызық мінезі жайлы айтылатын әңгіме көп. Бір қызығы, Уоррен қанша бай болса да ешқашан қымбат киім сатып алмайтын көрінеді. Ол көбіне киім-кешегін орта тап өкілдеріне арналған дүкендерден алады екен. Неге қымбат бренд костюм кимейсіз деген сұраққа, менің костюмдерім өте қымбат тұрады, тек менің үстімде арзан көрінеді деп әзілмен жауап айтарады екен. Ал шындығына келгенде Баффет жұртқа үнемшілдігімен танылған. Ол 700 доллар тұратын ескі Honda көлігімен жүреді. Ал көлік нөмірінің орнында үнемшіл жан деген жазу бар көрінеді. Өте үнемшіл. Миллиардердің жеке кабинетінде компьютер жоқ екен. Ал не деген, енді білмеймін, сараңдыққа жақын ба екен, енді түсінбейміз ғой. Миллиардер болу керек ол үшін. Мольердің сараңы бар еді ғой? Иә, иә. Сол сияқты. Қазақстан биыл Қытайға қанша тонна астық экспорттайды? Робот сауыншы инновациялық технологияның жемісі. Сыбаға бағдарламасының шарттары қандай? Таңқурайдың 12 жыл бойы жеміс беретін жаңа сұрпа. Сәрсенбі. Агро Қазақстан. Спорт телеарнасының тікелей эфирінде УЕФА Чемпиондар Лигасының 3-ші іріктеу кезеңі 7 тамызда 19:50-де
Астана Динамо Загреб. Елордалық клубқа бірге жанкүйер боламыз. Таңдайық. Ал. Негізі осы яшықтардың ішінде бәрекелді деген сөз бар екен. Жақсы жарымырс дейді ғой. Бәрекелді. Ал көрек. Жас өнер тапқыш Әли Сүтемген не ойлап тапты? Телефонмен басқарылатын ақылды үй, судан жарғалатын құрылғы, ұрудан қорғайтын лазер. Оңтүстік Қазақстан облысының азаматы екен. Оңтүстік Қазақстан. Әли. Менің жерлесім екен. Енді бұл жерде қалай айтсам болады. Шарт емес қой, ол мысаға бұрын ашылған нәрсе болуы мүмкін де. Мысаға телефонмен басқарылатын ақылды үй деген. Ол да өзі де жасап шығарған ба, әлде қалай? Жоқ, ойлап тапқан. Бірінші рет ойлап тапқан ба? Мүмкін, мүмкін. Егер сіз білсеңіз, телефонмен басқарылатын ақылды үйді басқа біреу ойлап тапқанын білсеңіз, онда Әли Сүтемген оны таппаған деген сөз. Яғни телефонмен басқарылатын ақылды үйді алып тастаймыз. Екінші, судан жарық алатын құрылғы маған ұнап тұрғаны. Және де үшінші ол ұрудан қорғайтын лазер деген, білмеймін. Ол аса бит таңғалатын нәрсе емес деп ойлаймын. Ал судан жарғалатын құрылғы, ол расында да таңғаларлық деген, таңғаларлық өнер тапқыш. Иә. Судан жарғалатын құрылғы деп ойлап отырмын мен, сізше? Мен де солай ойлаймын, себебі ұрудан қорғайтын лазерлер үлкен-үлкен жаңағы алпауыт компанияларда бұрыннан солай қорғалады деп. Деген деп топшылап отырмын. Мұражайда болуы мүмкін, кинода көреміз ғой. Иә. Сонымен? Сонымен біздің жауап судан жарғалатын құрылғы. Қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрейік. Әли Сүтемген оңтүстік Қазақстан облысы Созақ ауданы Жуантөбе ауылының тұрғыны. Ол былтыр 11-ші сыныпта оқып жүрген кезінде судан жарық алатын ерекше құрылғы ойлап тауып, елді таң қалдырды. Жас өнертапқыштың ғылыми жобасы тоқтап тұрған судан қуат алу деп аталады. Әли ауылда жарықтың жиі өшіп қалуы осындай құрылғы жасауға түрткі болғанын айтады. Талапты жас осы жобасынан кейін аккумуляторға үнемі қуат беріп тұратын жаңа құрылғы жасауға кірісіпті. Мінекей осындай таланттарымыз бар. Керемет. Әли Сүтемген бізді көріп отырған болса, жалынды сәлем. Көп рахмет, Әли. Әли, жарайсың. 10,000 теңгелеріңіз құтты болсын. Құтты болсын. Ал, Мақсат мырза. Ал, дәке, не таңдаймыз? Ал, енді менің өзімнің үйдегі анам, географ, сот анамнан берілген бір өнер болса, әлем картасын? Әлем картасын таңдап көрейік, е? Солай ма? Өмір бой бақтиярын таңдайтын үй ашығы, біз таңдайық. Ал, әлем картасы. Ал көрейік. Территориясы басқа мемлекетпен тұтас қоршалған ел. Лесото, Бруней, Гамбия. Енді территориясы басқа мемлекетпен тұтас қоршалған. Яғни бір мемлекеттің ішіндегі мемлекет қой, кішіге кішіге. Сұрай, сұрай. Иә? Гамбия, Бруней, Ватикан сияқты. Бруней, Лесото. Қайсы әдемі естіледі? Жоқ, Бақтияр мырзадан сұрауыңызға болады. Көмек. Егер берсе. Адам байу үшін жаңа миллиардерлер үнемшіл болады екен ғой. Мен жеңу үшін қазір айтпаймын. Айтпаймын, иә. Көмектеспейтін болды. Жауап. Сұрайын деп отқан жоқпын. Территориясы басқа мемлекетпен тұтас қоршалған. Так. Лесото. Бруней. Гамбия. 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 Ой, бәрібір қайсысын таңдасаң? Зимбабве. Таңдайсаңыз, біреуін таңдайсаңыз. Қызық болсын. Лесото. Лесото. Жақсы қабылдады. Дұрыс. Ал сіздікі. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Лесото. Солай ма? Ал көрейік.
Лесото корольдігі территориясы оңтүстік Африка мемлекетімен тұтас қоршалған анклав мемлекеті саналады. 3 миллионға жуық халқы бар шағын мемлекет Африка елдеріне су мен электр энергиясын экспорттайды. Бұл елде ауыл шаруашылығы жеңіл өнеркәсіп жақсы дамыған. Сонымен қатар Лесотода әлемдегі ең сапалы алмаз кені бар. Африка елдері арасында халқының сауаттылығы жөнінен алғашқы орында. Лесото бүкіл жер аумағы теңіз деңгейінен 1400 метр биіктікте орналасқан әлемдегі жалғыз ел. Бақтияр мырза, ойынның басында мен сізге осы мүмкіншілікті беріп ем, айтып ем, әлем картасын таңдаңыз деп, сіз оны таңдаған жоқсыз. Енді ренжімеңіз. Қайдан білейін мақсат таңдап қоятын. Ал, енді таңдаңыздар, келесі, ұяшы қандай. Бұл не болсын, жарайды? Бұл не? Синекура деген не? Жылдам орындалуы тиіс жұмыс. Пайдасы болмаса да күнделікті орындалатын жұмыс. Аса көп еңбектенуді талап етпейтін, бірақ ақысы төленетін қызмет. Синекура. Естіген сияқтымыз. Қайсы қызық? Пайдасы болмаса да күнделікті орындалатын жұмыс дегені қызық екен. Маған да сол қызық болып тұр, иә. Пайдасы болмаса да, бірақ ол не үшін күнделікті орындалады? Пайдасы болмаса. Қызық аусын ба екен? Бірақ мынаны қараңызшы, аса көп еңбектенуді талап етпейтін, бірақ ақысы бәрібір төленеді. Ол жағымды. Жағымды. Жақсы жұмыс екен, ә? Қазақтарға жақын сондай, ә? Қазақтарға жақын. Жылдам орындалуы тиіс деген енді бұл... Ол, иә, онша не емес, ә? Сонымен жауап. Негізі, менің ойымша, аса көп еңбектену талап етпейтін, бірақ ақысы төленетін қызмет ол пирамида. Сетевой маркетинг. Ал, топ қашы, жоқ. Сол алпыстадық дегенмен сол қалай болады екен? Әлде бір меген? Екі, пайдасы болмаса да күнде қалады. Екінші, қабылдаймыз, дұрыс жауабын көрейік. Синекура ағылшын тілінен шыққан сөз. Синекура анимариум сөзінің қысқарған түрі. Мағынасы жан үшін уайымдау дегенге саяды. Ортағасырлық Еуропада католик шіркеуінде діни уағызбен айналыспайтын тек әкімшілік жұмыс атқаратын қызметкерлерді синекура деп атаған. Қазіргі таңда бұл терминнің мағынасы өзгеріп, атқарылуы жеңіл, аса көп еңбектенуді талап етпейтін, бірақ ақысы төленетін қызметті синекура деп атау қалыптасқан. Мақсат мырза, таңдаймыз. Ал, таңдаймыз. Өлшем. Да? Рекорд кітабы елдімекен спорт жабдығы тапқыр жазушы. Қайда дейді сосын? Тапқыр жазушыны көреміз? Қайданы көреміз бәді? Қайда? Алматыда жоқ-жоқ, Астанада жоқ-жоқ, сен іздедім. Үмітті үзбедім. Тапқыр жазушы нені тауыпты? Рекорд та қызық негізі. Рекорд кітабын көреміз. Рекорд кітабы. Рекорд кітабы. Гиннес рекордтар кітабына енген Берти атты таспақа. Әлемдегі ең үлкен таспақа. Әлемдегі ең жылдам таспақа. Әлемдегі ең сирағы ұзын таспақа. Ал. Қалың қалай, Берти. Әлемдегі ең үлкен таспақа. Деу. Әй, жылдам таспақа жоқ шығар. Ал, қызығы нұсқасы қайсы? Ең сирағы. Сирағы ұзын енді қызық. Бірдің, бірдің, екеуін, біреу ғой. Үлкен. Ең үлкен немесе ең сирағы ұзын дейсің ғой. Әр таспақаның сирағын өлшетті бөлесің ба? Жаңа, кітаптың авторлары. Өлшеген шығар. Сирағы ұзын. Жыланда болу мүмкін ол. Таспақалар туралы не білеміз? Таспақа өте жай қозғалады. Ал? А, сирағы... Гиннес рекордтар кітабын енген... Ай, осы үш ба? Үш. Сонымен? Бойға жинап күш, біз таңдаймыз жауапты үш. Үшінші! Нұсқаны қабылдаймыз, дұрыс жауап көрейік.
Ұлыбританияда тіршілік ететін Берти атты тасбақа әлемдегі ең жылдам жүретін тасбақа ретінде Гиннес рекордтар кітабына енген. Ол 19.59 секундта 5.48 метр қашықтықты жүріп өтіп, 1971 жылы тіркелген рекордты жаңартты. Бертиге дейінгі желе аяғы атанған тасбақа да Англияда тіршілік етеді екен. Оның жылдамдығы сағатына 450 метр болған. Ал Берти болса, 1 сағатта 1 шақырым жерді жүріп өте алады. Бертидің иелері Джанин мен Марко Кальцини арнайы үйшік салып, сыртына Бертидің рекордшы екенін айғақтайтын сертификатты іліп қойыпты. Жақсы, жалғастырамыз. Тапқыр жазушы дегенді таңдайсыз. Тапқыр жазушы. Ал көрейік. Шұлық және кірпіш шығарумен айналысқан жазушы. Мигель де Сервантес, Жан-Жак Руссо, Даниэль Дефо. Бұл жазушылар қай жақтыкі соны анықтайықшы. Даниэль Дефо ағылшын жазушысы. Шұлық пен кірпіш бар жерде бар. Оның не керегі бар онда, ә? Шұлық және бір қызығы шұлық және кірпіш шығарумен айналысқан жазушы. Шұлық және кірпіш. Кірпіш пен шұлықтың не қатысы бар деші бір-бірімен? Иә. Оны білу үшін осы жазушылардың шығармаларын білуіміз керек қой, яғни. Мүмкін. Бірақ енді үш жазушыны да оқымаған екен мен. Көрерменнің көмегі бар, қатты қиналсаңыздар. Сіздерде, бізде жоқ, өкінішке орай. Ал біреуін таңдайсаңыз енді, түйсікке сүйеніп. Қайсысы? Мигель де Сервантес па, әлде Даниэль Дефо? Мигель де Сервантес. Сонымен? Сіз таңдаңыз, қайсын таңдайсыз, сол жауапты қабылдайсыз. Гүлхан. Сіздің түйсігіңіз қайсы? Не деген жауап кершілік? Мен бұлай сөйінші, бірінші ойыңызға келген жазушы қайсысы? Мигель де Сервантес. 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 Қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрейік. Даниэль Дефо, Робинзон Крузоның өмірі мен таңғажайып оқиғалары роман арқылы әлемге танылған ағылшын жазушысы. Дефоның әкесі ет сататын саудагер болған, жазушының өзі де жас кезінен сауда-саттыққа шаруашылық іске бейім болып өседі. Ньюингтон академиясында классикалық әдебиет пен латын тілі бойынша білім алады. Оқуын тәмамдағаннан кейін шұлық шығаратын саудагерге жалданып жұмыс істейді. Сауда-саттық ісімен Испания мен Францияға жиі сапарлап, бүкіл Еуропаның тыныс-тіршілігіне қанығады. Іскер жазушының өзі де кейінірек шұлық шығаратын шағын фабрика мен қыш-кірпіш зауытына иелік еткен екен. Сонымен жалғастырамыз. Қайда? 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 Мен қайда? Абылай хан резиденциясы қай қалада орналасқан? Петропавлда, Көкшетауда, Орынборда. Резиденциясы. Олағы ескерткіші, немесе отырған жері, анау мұнау емес, тағы емес, резиденциясы деп тұр. Абылай хан бабамыз Көкшетауда несін тіккен? Көкшетауды бүйі Көкшетауда болған. Ал? Бірақ Петропавл емес, Оразалы Досфосынттың мынандай сөзі бар. Айтып-айтып келеді де жаңағы. Мәскеуде білсең менікі Бауыржандай қас батыр орыс қасиға тартқан жер, Германияда менікі Рейхстагқа ту тіккен Рахымжандай майдангер деп айтқан бір айтыста. Сөйтеді тағына, Астраханда білсең менікі Шоқан бабам басқан жер, Орынборда білсең біздікі Абылай ханға қатысты бірден айтылатын сияқты сол жерде. Орынборда. Менімше. Орынборда білсең біздікі Шоқан бабам басқан. Орынбор Шоқан басқан. Астраханда Абылай хан деген ғой. Петропавл ма сонда? Ал Дәулет. Сіз қызық екен бағдарламасы. Петропавл мен Астраханның арасы. Ал сонымен өзіңе жақындау Көкшетау таңдаймыз. Ал, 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 ал. Негіз Көкшетау мен Орынбор сияқты. Сонымен, жауап. Сонда білмейді. Қане, қане. Петропавл. Қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрейік.
Абылайдың ақ үйі Петропавл қаласындағы хан ордасы тарихи ескерткіш. Мұрағат деректеріне сүйенсек, Абылай ханның нұсқауы бойынша 1765 жылы Әулие Петр бекінісінің жанынан хан кеңес құратын ағаш үй салынған. Кейінірек қалада өрт шығып, бұл үй түгелдей жанып кеткен. Ал 1821 жылы Абылай ханның ұлы Уәли орта жүз ханы болып сайланған соң бұрынғы үйдің орнына екі қабатты тас үй салынады. Халық оны бұрынғыша Абылайдың ақ үйі деп атаған. 2006-2007 жылдар аралығында тарихи кешенді қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Кешен құрамына Абылай ханның үйі, Абылай ханның кеңсесі, келіп кетушілерге арналған үй, монша кіреді. Керемет! Енді анашулатты үлкен топтың өкіл екеніңіз бекер емес екендігін дәлелдедіңіз. Рахмет! Иә, рахмет! Сонымен бәке көңіл күй қалай? Көңіл күй керемет. Ал кеттік ендеше. 10,000 теңге бар, Құдайға шүкір. Азға қанағат ететін халықпыз. Өлшем қызық болып тұр. Ал өлшейік. Иә, шық. Бардың берекесін берсін деп. Бір пұт неше келі болады? Қысқа нұсқа сұрақ. 16 келі, 18 келі, 20 келі. Бітті. Тез-тез айт десеңші. Жоқ, тез. Мен 16 мен 18-дің арасында тұрмын. Меніңше 16 сияқты. А? 16 сияқты меніңше. Маған да сол 16 сияқты. Өйткен жалпы 16 деген неге келетті мысалға? 2 қосу 4, 8, 16. Сонықтан 16 келі. Қабылдаймыз. 16. Дұрыс жауабын көрейік. Қазақ халқының тұрмыс салт қажеттілігіне сай қалыптасқан өзіндік өлшем бірліктері көп. Бұл өлшем бірліктерін салмақ пен көлем, ұзындық пен тереңдік, уақыт пен мезгіл өлшемдері деп бірнеше түрге бөлуге болады. Халқымыз қашықтықты айшылық жол, түстік жер, ат шаптырым жер деген сияқты тұрақты тіркестер арқылы айқындаса, ұзындықты шамалауға қарыс, қадам, сүйем, елі деген өлшемдерді пайдаланған. Ал салмақ өлшемдерін батпан, қадақ, мысқал, пұт деп жіктеген. Мысалы, мысқал өлшемі негізінен алтын мен күміс ақшаны, асыл тастарды, ал пұт астықты, ауыр заттарды өлшеуге қолданылған. Бір мысқал 4 грамға тең болса, бір пұт 16 келі салмақты білдірген. 4 деп бекер айтпаппын ғой, аға, көрдіңіз бе? Жақсы, екі нысқа қайсы? Екеуде жаныңызға жақын. Спорттан қайтқыз. Сонымен... Біздің таңдайтын ұяшығымыз, Рахман аға, мен кішкені көңілгейім, онша орында емес, өйткені Бақтияр менен қалып келе жатыр. Қазір мен елді мекен таңдасам, бұл Бақтиярдың сүйікті ұяшығы. Бақтиярдың аузынан нан тартып алғандай болмайын, сол себепті де спорт жабыдығы. Жарай, кёрлинг тастарын неден жасайды? Граниттен, мәрмәрден, бетоннан. Ал... Негізі оп оңай сұрақ. Қойш? Иә. Ал, Дәулет. Мен мысалға кёрлингпен айналысқанда деп, Бақтияр айтсаңшы. Енді мен ойлаймын, негізі осы бір мен екеуінің біреуі шығар деп. Ал. Гранит, я болмаса мәрмәр. Мәрмәр ау дейін? Мәрмәр шығар сол. Жалпы, Египетте де. Негізі оп оңай сұрақ қой. Сонымен жауап, біреуін таңдайсаңыздар, қанекей. Гранит болуы мүмкін. Гранит жеңіл болмай ма? Гранит жеңіл болады. Мәрмәр кішкене ауыр. Ал? Анау бітеп, жеңіл болса қалай сырғанайды ол. Ауыр болса қалай сырғанайды. Салмағы бар ғой енді. Бәрі ауыр ғой. А, салмағын бірдей қыла салады ғой. Сонымен, тез, жауап. Ауыр! Не істейміз? Иә? Көзіңізге көмектеспесем болмайды. Көзіңізге елестетіп көріңіз, мына тастарды. Жалпы, хабарыңыз бар ма негіз гранитке екен? Жоқ, білмейсіз ба? Білем. Қандай болады гранит? Бетон қандай болады? Мәрмәр қандай болады? Содан ойлау көрдіңіз. Мәрмәр. Мәрмәр ма? Жауап мәрмәр. Ал, нені дұрыс жауабын көрейік. Түріңе болдың сен. Көмектестің ғой енді, гранит қой, граниттің беті теп-текс болады. Кёрлинг мұз айдында топ болып ойнайтын ойын. Ойында 16 снаряд тас пайдаланылады.
Тарихқа көз жүгіртсек, бұл спорт 16-шы ғасырдың басында Шотландияда пайда болған. Бастапқыда кёрлинг снарядтарына Шотландия тауларындағы әртүрлі тасты пайдаланып, соққыға шыдамдылығын тәжірибеден өткізген екен. Себебі ойын кезінде тастар бір-біріне соғысқанда сынып қала беретін болған. Нәтижесінде Эйлс Крейг жанартау аралынан өндірілген гранит ең берік тас болып шыққан. Содан бері кёрлинг тасын граниттен жасайды. Кёрлингтен әлем чемпионаты алғаш рет 1959 жылы ерлер арасында Эдинбург пен Фолкеркте өткен. Осылай екен, жақсы, гранит екен. Ал соңғы яшты ашайық. Үндістанның Асола Фатехпур Бери ауылына қатысты шын дерек. Ауылда 30-ға жуық піл бар. Ауылда тұрмысқа шықпаған қыздар тұрмайды. Ауылдағы ер азаматтардың 80% ауыр атлетикамен айналысады. Енді ол Үндістан болғаннан кейін піл деген енді үнділердің өте бір сондай бір жануары ғой. Ол енді кішкентай ауыл болса, енді 30-ға жуық піл бар деген дерек таңғаларлық дерек емес та? Бұл жерде жазылмаған енді, кішкентай үлкен ауыл деп жазылмаған. Иә, жазылмаған, сондықтан жалпы пілге қатысты Үндістан енді ондай бір тың ақпарат емес. Сіз қалай ойлайсыз? Иә. Ал Үндістанда 80% атлетикамен айналысады. Ал Бақтияр мырза үндемей қалдыңыз ғой. Иә, ең қызығы тұрмысқа шықпаған қыздар тұрмайды, бірақ енді ол ақылға сыймайтын сияқты. Не үшін тұрмайды? Қалай сонда? Яғни тұрмысқа тұрмаса қуып жібере ме? Негізі мен сол жаңағы Үндістан туралы бір жаңағы белгілі бір атақты бір жаңағы шетелдің компаниясының түсірген киносын көргенде, ол жақта Үндістанда деректі фильмді көргенде, Үндістанда жалпы қыздар тұрмысқа шықпаған қыздарды, оларды белгілі бір монастырларға қуат, оларды бір сондай бір өздерінің бір жаңағы наным сенімдері бар, тұрмысқа шықпаған қыз жағы жамандыға келеді деген сияқты сенімдер бар. Дегенмен бізде көрермендердің көмегі бар. Ал бар ма екен көрермендер? Көрермендерге жүгінейік. Білетін адам бар ма екен? Білетіндер бар ма екен? Ал, бар екен. Ал, жігіт жауап береді. Таныстырыңыз өзіңізді. Бұл сұрақтың жауабы екі деп ойлаймын. Қыздар. Иә, қыздар. Жақсы. Иә. Бір көрермен басын шайқап тұр, келіспей тұр. Яғни сіздер де шешім. Сонымен. Енді мына жерде ауылдағы ер азаматы 80% ауыр атлетикамен айналысады дегенге мен бұл мүлдем келіспеймін. Арада бір жыл өтті. Дегенмен мен бәрібір маған сол қызық болып тұр. 80% деген ол шынымен көп. Ал ауылда тұрмысқа шықпаған қыздар деген ол тұрмысқа шықпаған қыздар тұрмайды деген ол бір түрлі сияқты. Сондықтан үш. Қабылдаймыз, дұрыс жауабын көрейік. Иә. Көреміз қазір. Үндістанның солтүстігінде орналасқан Асола Фатехпур Бери елді мекенін жергілікті халық атлеттер ауылы деп атайды. Себебі ауылдағы ер азаматтардың 80% аумағы 3000 шаршы метрді алып жатқан спорт залында ауыр атлетикамен айналысады. Бұл ауылдың ежелден негізгі күнкөріс көзі егін шаруашылығы болатын. Бірде шымыр денелі ауылдастарының оққағар қызметіне қабылданып жақсы табыс тапқанын көрген жігіттер тек қара жұмыспен ғана емес, басқа да кәсіппен нан табуға болатынын түсінді. Содан бері жігіттер кіртастарын көтеріп, шынығып ауыр атлетикамен айналыса бастаған. Кез келген жерде. Не кез келген жерде? Айналысады енді жаңағы. Мақсат рахмет сияқты қой. Ауыр темір, зіл темір көтеретін азамат қой. Солай ма? Солай ғой. Ал енді қараңыздар, ойын нәтижесінде 30 мыңда 30 мың жетіп алдық. Теңгелесіздер. Тамаша. Бірақ жеңімпазды анықтайтын 13-ші сұрақ. Он үшінші сұрақтың тақырыбы Алматы тарихы. Алматы тарихы. Бастығымыз. Бастығылды енді сұрақ. Қазақстан қонақ үйі қай жылы салынды? 1971 жылы, 1974 жылы, 1977 жылы. 20 секунд уақыт. Ойланыңыздар, студияда тыныштық. Тыныштық. Біздің
бұл кісілерде 30 мың теңге тігіп отыр ма? Айлайлоу, айлайлоу, қададайдым, дайдайдым. Айлайлоу, уақыт өтті. Нұсқа. Сонымен нұсқа таңдалды. Енді кімнің қанша бәс тіккенін көрейік. Әрине екі топта бар сомасын тіккен екен. Қай нұсқаны таңдадыңыздар? Көрейікші. Неге 77-ші жыл? Қасымдағы бауырымның, досымның кеңесіне сүйендім. Оның айтуы бойынша Қазақстан қонақ үйі 1975 жылы салынып басталып, 77 жылы біліп отырсыз ба? Тәмамдалған дейді. Оқыдыңыз ғой? Білмеймін. Жақсы. Ал сізше. 71 жыл. Жақсы сияқты. Өте әдемі жауап. Жақсы сияқты. Жақсы сияқты. Сонымен дұрыс жауабын көрейік. Я. Қазақстан қонақжайының биіктігі 102 метр екен. Ол Қазақстандағы ең тұңғыш зәулім ғимарат болып саналады. Тұңғыш. Енді есептей келе, 60 мың теңгені 46 адамға бөлгенде 1304 теңгеден бұйырады. Осымен бағдарлама аяқталды. Қызықты сәттеріңіз көп болсын.